Bugün manandayı sürakta men geldim. Енді Алла Тағала адам баласын жаратқан бұл дүниеге әр қайсымызды бір жай келген жоқпыз ғой, бір жобамен келдік. Сол кезде мынау сіз бірде айтқаныңызда зікір өлеңінде де сосын Құран Кәрімде де сүре мен туған жыл аймен байланысты деп мына жерде мынадай сұрақ қойып отыр. Туған күнгі саны бойынша бір жұлдызға жалғанып өмірге келеді ме деген сұрақ туындап тұр. Енді бұндай сұрақтар неден туындайды? Бұндай сұрақтар мен жаңа айтып отқаным қазіргі жалпы қазақ халқында қазір саны жоқ деген де осы көбісі соған қарсыласып жатыр. Қарға батырғандар да көп. Жаңа бір енді қазіргі бір жаңағы мына масхабтың осы улағанның масхабтың халықтың мына көзін жауып осындай дәрежеткен көріп мына жастар қазір қалай өсі аттарын жасырып отырады, бас қон әйел бар, еркек бар, бас көз демейді, бірден жаңа тіптен оқтап тұрып кәдімгідей пәтуалар жазады да. Ол қанша дегенмен қанша қан мына халықтың айнасы ол бір. Екіншіден бұл масхаб неден жоқ, әркімнің де айтқан сендердің аузынан бір сөз шықты алдында аңдушы тұр дейді да. Иығыңда үмітдейді, біреу жамандық жазып отырады, біреуі жақсылығын жазып отырады. Сөз құдірет, бәрін сөзден жаралды да. Адамның бәрі іс әрекеттерінің бәрі адамзатқа мына өзінің амал арқылы оны сөзі ұсынады, сөзі ұсынады амал арқылы екеуі. Оны Құранда шын айтқан сендердің көркем сөздеріңді алланың алдында мына іс амалдарың көтереді дегенді. Енді осындай жағдайдан жаңа қазір осындай сұрақтардың туындауының өзі қазақ халқында сол сананың жоғалып кеткені, сананың жоғалып кеткені, тіптен санаты жете жоқ, халықтың қазір мастанғаны, жастардың қазір осындай аздындыққа түскені осы мына баспасөз беттерінен көрініп жатыр да. Бірақ сен түкірсең де түкірігіңде етің өзіңе қайтып келетіндер деген соны. Сендерден мына шаң тозаң түріндей нәрсенің өзі алла бәрін көріп тұр деген. Біз оның мына жалғыз деген сөз біздің тіптен ішкен жеген тышқанымыз, тіптен барлық нәрсе біз сенікі ол. Сен қаяққа сен оны білдіріп кел. Сен жақсыны жеп, жаманды шығарып жатсың ба? Оның бәрін есеп береді. Есепсіз нәрсе жоқ. Егер де есепсіз нәрсе болатын болса, әлем бұзылатын еді да. Соны осындай біз әлемдік тұрғыдағы осындай санасыздық әбден сондай деңгейге түскеннен кейін қазір әлемді қирау болып жатыр да. Бірақ қазақтың ішінде кері қарай мына тыныштық қанша дегенмен кешегі мынау өртті ғана айтып отырмыз ғой. Ал жалпы ол енді жол апаттарыменен қазір біз Украинадан адам көп өліп жатыр. Ал жалпы табиғатта бізде тыныштық болып жатыр да, тек осындай тазартып жатыр ол. Осындай тазартып жүріп жатыр, сондықтан енді қазіргі енді біздердің қанымыз мастық жағдайдамыз қазір. Маспыз. Сен мас адамға сөз айтып түсіндіре аласың ба? Түсінбейді. Ешқандай түсінбейді. Сондықтан барлығы мас осындай қоғамдағы егер де үй отбасында күнде ұрыс керіс жанжал болатын болса, сен қанша дүние таба бер. Сен қанша барлығын сол анау алтынмен апта бүтін көріп бәрі берекет кетеді да. Берекет кеткеннен кейін оның бәрі әшейін тек басқа өмір тіршіліктің мәні кетеді үйде отбасының. Сол сияқты біз қазақстан бір отбасымыз, бір отбасымыз қазақ болғаннан кейін мейлі оның ішінде асыранды балдарымыз көп қой, мынау орыс болсын басқа болсын ұлттар олар кіммен дейді енді айналып келгенде. А кірме болғанмен де ол сені асырап алдың, сен оны сен ол жеріңмен бірге тамақ жеп жатсың, сенің отбасыңның мүшесі ол бәрібір. Міне осындай да оны да көрсетіп жатыр ғой енді. Орыс та қазақ та әйтеуір бір бірін асырап алып бағып жатыр ғой. Сол сияқты нәрсе ол өзі біз қазақ мемлекеті болғаннан кейін сол тілдің құратымен сөздің қуатымен қойған. Мейлі орыс бол, еврей бол, кәріс бол, біздің осы елімізде өмір сүріп жатқандығын олар қазақтың тілімен ғана қуаттанады. Міне осыны ескеру керек. Қандай жағдай болсын Алла Тағала жерді кімге бұйырды соның тілімен ғана қуаттанады. Сондықтан қазіргі жағдайдағы көп мемлекеттерде болатын қарама қайшы, мысалы Украинада болған қарама қайшылық ана орыстың тіліне тыйым салып осы неден басталады? Осы мына украиндықтардың өздерінің дінін төмендегеннен кейін жерінен ажырап жатқан әлі сөйтіп айдап салады. Сол қорқыныш кіріпті орыстың тілін шектеп сосын екі арада осын соғыстың болып жатқан жағының өзі дірдің соғысы.
Kazak elinde ırkayın türde soğusu batır da. Biz de korkunuş, ana orıstın tilinden korkamız. Biz orıstın sözünden korkamız. Orıstın samalından korkamız. Bir jandan Kıtay'da oran. Al son taratuşu, osunday jañağı sözdü tüsünbeytindir. Yağni ona sözdü tüsünbeytindir. Yassau babamız özü de aytıp ketken Kazaktan nanım ketti degen da. Nanım ketti. Söz ugatın kasiyet ketti degen. Ol dilmen baylanıstı, ol kanmen baylanıstı. Sonuttan endi mınau aytıp atır ekenbiz, biz qalay endi tüsünemiz, adam jıldızbın kele ma, bang dep, ol kazak her sözünde tur ma, maŋday jıldızı, jıldızın jansın deydi, şırağın jansın deydi. Jıldız degen aspandağı şıraq qoy endi qarap atsan. Şırağın sönbesin deydi, jıldızın sönbesin degen söz. Biz jıldızçılar el bolğanımız kezinde kazaktan osı jıldızçılar jıldız arqı biz әлемді басқарып тұрғанбыз. Әлемдегі қандай жердегі алты рет осындай әлемді тазартуға қазақ арқылы тазарғанда, тіптен ана Америкаға дейін кезінде мынау адам жегіштерді Перғауынның бұрындарында бұрын адам жегіштер болған, кейіннен барып Перғауындар пайда болған, Перғауын елі. Соларды Америка қуып барып, өзі біздің бабамыз сол жерде тұрған белгілердің бәрін ана индейштер деген сол кезінде қазақтан барған ең әділ сөзге не. Осылардың бәрі қазақпен байланысты. Түркілік тектеріміз ғой. Осының бәрі біздің немізде тұр. Біздің осы тарихымызда тұр. Бірақ осы тарихымызды жоғалтуға өзге мемлекеттер оны тек қана біз орыстан көреміз. Жоқ, ол орыстан ғана емес. Оны барлық мына негізгі тұрған әбілестің жобасы. Сол ана Еуропасы болсын, Балқан Америкасы солар айдап салады бізге. Бізге енді ол Америка тікелей ешқашан соғыс бізге Қытай менен орыс айдап салады деп отырады да. Осылай жағдай болды. Кеше осы Ауғанстанда да сонда бірінші орыс жақын болғасын орыс айдап салды да. Сосын барып ағылшын сол американдардың өздері кіріп, бәрі олардың сонымен аяқталды өздері. Сол сияқты мына тарихымызда қазір Өтебайдағы атамызды кім оқса, бірақ оқушын жаңа айтқан сана керек та. Сана жоқ, оны оқып түсінатқан жоқ. Егер де Өтебайдағы атамыз түсінсе, Тоқаевтың да шешімдер шығармас еді. Ел бүлік парламенттер мындай болмас еді. Қазір жаулыққа тыйым салып осындай арпалыс болмас еді. Біздің қазір осыны егер де біздің Абай шәкәрім түсінетін болса, сондық мектебіміз болса, философиялық біздің құндылықтарымыз болса, ойды бағатын біздің қуатымыз болатын болса, бұндай сұрақтар туындамас еді да. Мен бұның бәрін жаздым. Көрдің бе, қазір енді сұрақ қойып отыр ғой. Бұның бәрі жазылып қойды да, әлде қашан жазылып қойды. 13 кітаптың негізінде жазылып отыр да, бірақ 30 кітаптың негізінде 13 кітап болып жазылды. Әрқайсының жұбы бар және. Мысалы, ақиқат бастау десе, оның 2-3 болып бөлінеді, тарау болып бөлінеді. Сондай жазылды, мына жан туралы да жазылды. Жан туралы толық әлі мәлімет берілген жоқ, өмірге қайта келу себебі ол қазіргі сол жазылғанның өзі меңгеріп отыр. Оқып отқан жоқ. Сондықтан қазір мен сөйлеп отқанымдар бұл кісінің дейді, неге сөз таусылмайды дейді да? Мен әлі өзім жазғанның 10-дан 1-ін айтып болған жоқпын да. Міне, оқымағаннан кейін ал енді оқиын десе оның ақыл жетпейді. Оның өйткені қазықтықтығы нәрсе жоғалып кеткен. Сосын амал жоқ осындай сөздерге біз төменге түсіп жауап беруге тура келеді да, төменге түсіп. Бұл жерде сұрақтарға оны тағдағы бұл жерде сол жерде қысқа нұсқа жазуға мына ата жолының өзі сендер сұхбатта жүрулерің керек еді да. Бірақ ондай жоқ қазір қарап отырсаң. Бір. Екіншіден бұны зерттейтін біздің мемлекеттік тұрғыдағы біздің өзіміздің институт, яғни ғылым мектебі болу керек. Оны зерттеп жатқан жоқ. Қаншама құндылықтан айырылған. Енді Өтебайдағы атамызда шынымен қаласынан оны кезінде есек қырған туралы да айтылып кеткен. Есек қырған деген дедем қайда болды соғын. Мына алғашқы 6 айда тұрған балдарменен соңғы 6 айда туған ерекшелігі барын айтып кеткен. Қуаттарының жүйесінен соны мен қазір қарап отырмын. Соны талқылаған бірде бір ғылым жоқ қазақта. Енді қазір мен осыны тереңдеп айта бастасам, тағы да мен жаңа айтып кеткендей, мына шал не оттап отыр, қақпас тыныш отыр деген сөздер жазады да. Бірақ осы бір жағынан ол дұрыс. Себебі кеше жақында тағы түртіңдер деген түсті. Түртіңдер деген сөз әлемге қазір 8 миллиард қалып қалатын болса, соның 2 миллиард қысқаруға үкім түсті. Жер қысқарады, кейбір мемлекеттер өзінен жоғалып кетеді. Соның ішіндегі ең аман қалуға мүмкіндігі зор, 100% аман қалуға бұлай мүмкіндік беріп отқан қазақ халқы. Басқа әлемде жоқ, таба алмай отыр.
Kıtaylar, Tibetler miyen, Japonluklar özlerin ağaşa izlenip atır oların bari. Bari din arkılı izlenip atır da. Bara onlar da verilmeyen koy. Onların teginde, dilinde yok koy. Kazak dilinde dur. Al en kazak dilinde olsun düşünün için, biz dilimizde, biz dildin neken bilimiz gerek. Sol en sıraktı Tokayıp Mırza koyuğa oladı o, kezinde kandar koygan koysun. Jaraydı ol, özü bilmesin. Bırak özerler bilüge teyisti koy, sebebi ona el baskargan adam, o bärin bir deyip, buna bugün şarbaşıklı men gerek. Osunları götürüp, kaz köbüsü, ne isteyip, tek ana dünyaya ötkene, ötkene, dünya arkalı el baskar olmay. Kez gelgen şopırdı da el baskardı o. Ertis baskarı odur o, kim, yani, Ukrayna'nın. Benim kegen, al şındığına gende, o ertis nege baskarı odur? O sözden bir şiver boğazım odur. Bırak ol, sol Zelenski'de, sana tügel, jetede işkanday, jok onda. Tört akılda tügelemez. Sözlerini karasan, her bir sözünü payımdasan, tört akılda tügelemez. Akıl tügel adam, öz elin, kalayda, ana adamın, esin birinci koyat. Jer kudaydıkı, bari. Ol bana, sol kudayın mülkün kıyratbağı, kayda ol kuluk buladı ol kanşa degenmen. Ol kanşa degenmen, sol kuluk bine, ol aman alıp kalır et, kayda kanşa adamdarda karınga ne alıp verdi. Sonuctan, kazır Tokayıp'ta sana jok, sonuctan kazır, körü közge kalktı, karınga salı odur. Osu partiya başlarında sana jok, sebebi, olar körü közge kalktı, karınga ne odur. Kaçım adam cansı olsa 8 milyar kişinde biz barımız koysa onun içinde. 8 milyar, 2 milyar kırılatın olsa, biz Kazak'ın 100 milyon adam, ölgenin gözü, kaçım otbası kaygı kasaret köşüraydı. Osun beri neydi? Osun nanın jualı batkan. Men kanta aytkandı, sonra ölüsüne kayta kutkalı ışın ayıp birsem, kedi kodurup alıp, bana jastar. Osun kayıqın dayanım. Osun kıgıbı dayındadı. Botta deydi. Osun esen, osun maskap dayındadı. Yağını kaçım adamın maskapın cemisi. Sebebi, sen maskarçan kazı kez gelgen imanğa varsan, sen betinden bir ağla tenşir deyip de, şal ne ayıttı olsun deyip. Men özüm, öz basım bana Aktöbe'ge barıp, Almat, Astana'nı koyuş endi, Almat'ta koyuş, Almat'ta da talay sol imanlardan söz istim, jastardan söz istim, sen şerik kosun, şal ne bot tabjırsın degen sözlerdi, sen üyine barıp, jağın sındıram deyip de, o sakaldılar. Osun dayların öttük koy, osun bəri koğanın derti koy, jalğız gana bol, menim gana emes. Oz qoğam dertin, osı özdü, küşeydü, köbeydü, öblis osılay küşeydü odur. Yağını öblis ne arqılı? Kur'an arqılı köbeydü. Bunun egizi bər əlem Kur'an'dan jarılğan Kur'an arqılı. Sol Kur'an arqılı köptürlüm. Öblis osının Kur'an arqılı. Sonundan Kur'an'da aytıqan sendirge degen, sol tüsünbeydü jürüklerden Kur'an'da koydum degen de. Kur'an'da nege koydu jürüklerine? Yağını senin jamandığında bər bir Kur'an arqılı köbeydü odur atta. Kur'ansız eş teme köbeymeydi. Себеби Құран деген сен жамандығыңды дәл сондайғы өзіңе қайтып берем деген. Жақсылық жасаң 10 есе көбейтіп берем деген. Осының артында не Құран тұр? Та 10 сүре деген тұр да. Қосымша жасырын 10 сүре бар. Яғни сенің жаманшылығың Құранда тұрған сол сен қайталайсың. Бәрі Құран айтады. Соны өзіңе қайтып береді. Сол санмен мен, сол дәрежемен, сол аятпен бекіт. Енді біздің осыны маған кезінде бұның бәрін дәлел болу керек. Мен бәрі ойдан шығарып жүрген жоқ мұс әңгімелерім бар. Маған бір вақыттарда бір Аянгелді, Айшанадан Аянгелді маған енді Айшана, Мәремананың екеуінің бір десе бір. Яғни Айшанамыз деген Мәремана қайталып тұрған періште болды. Өмірден періште өтті, а Мәремананымыз өмірге деп періште болып өмірге ұрпақ келді. Келдірді. Ешқандай еркекпенен жақындаспаймын. Сондықтан сол Айшана қазақ болып қайталанды. Son iki yıl bir jüye. Sonuctan canı Zengi Baba'nın, Zengi Baba degen Maryam anamızın nağaşısı bulup gelir. Zengi Baba'nın yılısı sağın senerim. Zengi Baba degen, yendi o Lukman. Lukman, hakim Maryam anamının sütkeni bir İncil'de Lukman sürüst dur. O Maryam anamızın nağaşısı bulup gelir. Yendi sol Lukman Zengi Baba olup kazır ол неде жатыр? Самарқанда жатыр Зенгі баба. Қазір айналып келгенде сол тағда Айшананың нағашы болып келеді. Бұл сәйкес қой. Ешқандай бұл жерде тарих қалай ақтарсаң. Сонымен бұның бәрін негізі айналып келгенде біз бәрі бір сол пайғамбарлық кіндіктен тарайтынымыз болсын. Жаңа бейнелеп тұр. Сонан маған
Айшан Майгүлт сағат 11:30-да кездесеміз деді да. Сағат. Бұны мен неге айтып отырмын? Әрім осы сағатпен көреді да. Сағат деген сен Құранның аяты, сүресі. Қан сүресі сағатты көрсетсе, саған 2, 3 деген сағаттар көрсетсе, ол сүресі минутын көрсетсе, ол аяты. Не? Құранның өзі уақыт болып тұр да. Сосын мен ойландым да, 11-30-30 аятты ашып кеп қалсам, яғни мына елшілік ісін атқарушылық, елшіліктің ісін атқару жалғастырушы, елші емес. Енді елшіліктің ісін жатқарушы соң, құттың өзі кезінде айтқан екен, мен енді иман келтіргендерді құдаласам, Алладан мен кім құтқарады деген айтып тұр. Мен осыны біраз ойландым, оның әр нәрсені сол сүйте-сүйте, маған қосымша келді деректер. Енді мынау сенің уақытың дегенсі тағдырың. Демек, менің тағдырым 11 сүре 30 аятпен жазылған екен. Содан кейін бар, кейіннен бар, сосын мына аяттың санын көбейтетін жағдайда мен туған күніммен байланысты оның бүкіл несі шығып тұр да. Мен қандай аяттармен байланысты екен туған күніммен келіп шығып тұр. Мен соны оны ата жол жазбасында да жаздым. Оны былайша да айттым, қайта-қайта айтылды оның бәрі. Ол қазір мына бейне жазулардың ішінде тұр. Бірақ сол менің айтып кеткендерім, жазып кеткендерім жоқ қана көбісіге қайттан келіп өзіме сұрайды да. Ол неге? Ол сана жоқтықтан бұл пайда болады да. Сана жоқтықтан. Себебі ол сол қанша ол оқыған менде, айтқан менде оған жұқпайды. Қазір оған қанша сұрақтарға сол жауап берген менде олар білгісі келеді, соң Абай атамыздың айтшы, айтшы деп жорғалар дейді да. Айтшы, айтшы деп сені сұрайды, жорғалар дейді. Бойға сіңбей жоғалар дейді да. Сіңбейді дейді. Абай атамыз ғой, сен қанша ол сұрақ қойғанмен онан пайда жоқ деді. Қазір менің уақытымның көбісі мен жаңағы бұлбұл сияқты, не сияқты, тотық сияқты мен өзімнің айтқандарымды қайталаумен жүрмін да. Масқапшылардан айырмашылығым, масқапшылар біреудің айтып кеткенін, жазып кеткендерін қайталаумен жақпайды да. Ана бір сұрақ қойса болды, пәлен деген әуле, онда да арабтан алады да, пәлен деген әуле өстеп айтты дейді. Дұрыс, енді бұл қарайтқанда ойды меңгеру философиялық, бірақ ойды меңгеру екі түрден тұру керек та. Осы туралы мен кезінде ана Ғарифолла есімді алдына бардым, осы туралы сұрақтарды қойдым. Менің жазбаларымды апардым кітабымды. Сөзді айтты, сонда ол мен 2014 жылы 42 айында бардым ау деймін. 2014-шінің алдына барған сөгезде ол мына философ мектебінің ең Қазақстанда бас маған соған бар деді да, сөгезде. Сөгезде айтқан. Мен бұны түсінбеймін деді. Мен сөгезде айтып, бұның ішінде қазақтың дәстүрі тұр. Бұл өзі айналып келгенде бұл жерде дінде бәрі деген кезде жарайды, мен мына бізде дінтанушылар саған берерін деді да, соны қалған. Сөгезде өзім ойындаған, неге деп сұрақ қойған кезде маған айтқан, біз кеңес үкіметінде оқығанбыз, болған біздің шамамыз жетпейді деп айтты. Бірақ кейіннен біраз уақыттан қарасам, сол Ғарифолла есім ағамыз сайрап отыр да дінді айтып мектептерге кіргізу керек деп. Мінекей 200 жылдықтан сол себебі неге? Мына философияның өзі екі дедің, әр нәрсені жұммен жараттың. Логикалық болады. Логикалық деген ол өзің, мына логика жалпы тілден пайда болу керек та. Біз осын жоғалтып алдық. Екінші, мынау тәжірибелік болу керек. Яғни ол өмірде өткен тәжірибені алу керек. Сондықтан қазіргі мына масқаптың пайымдауы ол тәжірибелік. Яғни бұрынғы арабтың кезіндегі сахабалардың, әулиелердің, солардың бәрін айтты, имам аңызында тәжірибелік түрде алады да, логикалық жоқ пайымдау. Логика қайдан шығу керек? Ол қазақтың тілінен шығу керек, өзінен шығу керек. Оның тілімізден шығу керек. Біздің өзіміздің ата бабаларымыздың тілінен, мақал мәтелдерімізден шығу керек. Біздің сөздің соны Құранда айтқан, сендер дейді Құранды зерттемейсіңдер ме? Сендерге аталарыңа басқа сөз келді ба деп ашқанасы кеткенде, аталарыңа сендердің басқа сөз болмады. Құран әлемге насихат болатын болса, ол әлемге айтып тұр ғой енді. Сонда біз аталарымызға келген сөзбен, логикамен зерттеуіміз керек та, сосын тәжірибені алып салыстыруымыз керек. Енді біз тек қана араптың тәжірибесін, а бізде қаншама өлер өтті. Мәшһүр жүсіміз бар кешегі, Абай шәкәріміз бар, осы кеше өткен мынау ақындарымыз бар тіптен мынау қалпелеріміз бар, солардың тәжірибесін алуымыз керек та, сосын барып салыстыруымыз керек. Міне осыны жоғалғаннан кейін қазір мына шынында мына туған күн
Ол нақты әр адамның 19-шы сүреге дейін оққана есептеледі. 19 сүренің әр адамның туған жылын, туған күнін сол аяттармен табылатын делатындар. Ал енді мен оны қазір мына жерде түсіндіріп отырған мен тағы мияшы болып кетеді. Оны өздерің сендер түсіндіріп өтерің керек. Сендерге айтылды ғой, түсіндірілді ғой. Оны енді менен кеп сұрағанның өзі дұрыс емес нәрсе де. Мен осы туралы Айболат шықпа түсіргенде екеуміз қаншама екеуміз барамын. Ол маған дұрыс емес деп айтатын да. Мен сосын екеуміз айтамын, сен дұрыс емес деу үшін сен әуелі солға қалып келсей. Мен қазір Абай дұрыс емес дейтін болсам, ең надан болып тұрамды. Себебі мен Абайдың халіне кірмей, мен оны дұрыс емес деп айтуға ешқандай қақым жоқ. Сол деңгейге шығуым керек. Мен аян мүйемін жалғаным керек. Оны Құдайдың өзі ғана жалғайды да. Сондықтан осында қазіргі маған жас балдар дұрыс емес, тынш отыр деп отыр. Олар әлі ертең сол көздер жете ме менің жасыма келетіні. Өздерінің өмір жасын қысқартып отқанын білмейді да. Енді осындай жағдайда қазіргі міне осыдан неде туындайды. Осыдан біздің қазіргі мынау көп жағдайда кеше ғана осы Астанаға келіп мынау енді дұрыс олар да түсінуге біреуінің күйеуі қайтыс болған атылып қалған кеше қаңтар қырғында біреуінің баласына жалам етіп неғып жатыр енді осыны ешқандай жауап болмағаннан кейін олар келіп сол Астанаға келіп біз сұраймыз деп мына министерствоға неге келген ғой соған ана Рысбек Сәрсенбай дейді Сәрсенбай ұлы болу керек неге Сәрсенбай шығар енді сол да шақыртқан сонымен олардың бәрін қолын байлап апарып неге тығып сағат апарып соны айтып жатыр қаншама енді үлкен кісі ғой менен кезінде сол Рысбек ағамызбен алдына барып мен осы туралы айтылған ол кім туралы Алтынбек туралы да иманды болсын мен айтқан бұны олай іздемейді бұның кілті басқада тұр біз сіздер бар біздер мына қазақ рухани ояту керек әйтпесе сол осы жағдай айтқан әйтпесе біз қазір осы жамандықты көбейтіп жатырмыз жеп жатырмыз біз қайуандана береміз біз құраннан құдайдан ажырай береміз құдайдан қашып қалған сайын біздің балдарымыздың өз азғындауға сол себеп болады дегенді мен сол кезде айтып кеткен иә жарайды жарайды деп қағазынан түртіп алып қалды да бірақ оның ешқандай нәтиже болған жоқ сонымен қалды енді соны айтып жатырмын мынау милициялар деген қалай қатыгез болып кеткен тек заңмен сөз түсінбейді дейді да оның бәрі неден тұр сол сияқты Рысбек сияқты мынау Мұхтар Шаханов сияқты біз Мұхтар Мағауиндеріміз бар анау қаншама біздің ақын жазушыларымыз бар барлық кілт мына үлкендерде тұр да бұл қазір енді жастар осындай сұрақ қойған себебі біз құранды өзіміз түсінбейміз құранды оқымаймыз құрандыдігі біз қазақ абайымыз шәкәрім түсінбейміз сөйтіп отырып енді ана Тоқаев неге өйтпеді ол бүйтпеді деп оның жағасын аламыз да ал соның қасында кеңесші болып үлкен кісілер отыру керек еді да рухани түрде ғылым мектебі ашылу керек еді біз осы білімді таратуымыз керек еді да біз қазір дінді жас балдардың қолына беріп қойдық дін деп ол дін емес ол ол онсыз да ертең мінекей Астанаға да апат болады өрт апаты болады деп осы кешегі мынау өрт апаттар қайталанады бұның бәрі неден пайда болып жатыр біздің бәрі осындай біз барлық рухани тұрғыдағы біздің кілтін мына жас балдарға сөзді қалай сөйлеуді бәрін рухани тіл білім жоғалтқаннан кейін осының бәрін алла тағала енді отпенен өлімменен апаттарменен тазартып жатыр енді бұнан Құдай бәрі бізді кезінде маған ескерткен 10 000 қазақтық нәсілі бар сонан 100 000 тарайды деген Құдай бәрі қазақты әлемге үлгі қылады әлемнің ең ақ нәсіл биік соның меңгеруі білімі де оның ілімі де қазақта тұр ол тек қана мына қазаққа алла тағала осымен біз неге мына еуропа сияқты білімді болмадық біз неге біз ілімді болдық ілімнен барып бәрін тарайтын бізден тұрған мұрағаттар анау кеселер ана алтын адам деп жатқанымыздың құлсаемер анамыз осылардың бәрі соған айғақ бәрінен де бірін айт менен мұнан да енді мұны айып етпесін неге жүйелеп түсірмеді деп айтып жаңағы айыптайтындар бар шығар бірақ олардың бәрімен жазып кеткен олардың бәрімен айтып кеткен бұл туралы айтқан кезде кеше мына адал жолын соттаған кезде де тіптен алып мына
компьютерді ашқан да жоқ, олар оқыған да жоқ, мен тергеушіде. Прокурор кеткен олардың бәрі тісі батпайды оған мен. Сөйтті айтты мына Құранға жала жауып, ата жолын соттады. Қазіргі бүкіл қайғы, қасіреттердің бәрі ата жолын Құдайды соттап, ел билігінің қарсыласын осынан пайда болады да. Ал осы ел биліктің осындай қарсыласына оны айналып келгенде біреуіміздің ағайынымыз, біреуіміздің құдамыз, біреуіміздің туысымыз осындай да. Ел билік деген ол қазақ қой, ол көбісі. Бәрі қазақ айналып келген отырған. Сол ел билік деген біз өзіміз. Сондықтан бұл жерде қазіргі осы біздің ата жолындағы мына білімді таратуға, соны меңгеруге, яғни қалай да оған үкімет бізге заң шығарып берсін емес, сол отырған әр ауылдың мен азаматтын, мен қазақпын, мен қалайда артында не қалдырам деген сияқты, мен осы жерімді елімді қорғаймын деген адамдар осыған тұру керек міндет еркектер. Менің тағы бір айтатын өтінішім, осындай майда сұрақтарға жауап беретін біздің арамызда өздерің шығар. Өйткені ол жазылып қойса, ол айтылып қойса, соның бәрін қайып қалып, мен енді өз қайта қайта ежіктеп айтып отырғанын, ертең өйткені әрбір сөзім тарихта қалады, әрбір сөзім бәрі талданады, ол тағы да болмайды. Маған мүмкіндік бойынша шыныменен қоғамдағы қазіргі шешілмей жатқан істер, осылардың кілті қайда деген сол сұрақтарды мен айтып отырсам, сөйтпен оны қазір түсінбегенмен де ертең 2-3 жылда бәрі түсінеді. Оған тағы бір дәлел, қазіргі кезде біздің зікіріміз әлемге тараватыр, біздің ақпараттарымыз бәрі әлемге тараватыр, біздің ақпараттарының 60-70% әлемде қайталанып жатқан оқиғасы көрініп жатыр. Оны қазақ айтылып кеткені қарапайым ғана, оны енді мен айта берсем айтар еді да, ол кісіге алып Құдай берген ғой деп сылтауын қазір өздерің айтып жатсыңдар, сендер ақыл шығарып жатыр, міне алланың хикмет деген. Алланың хикметі енді сендердің жетеріңнен қазір ешқандай ауырмайтын, тіптен кемпірлердің өзі туатын ертең осындай жағдай келіп жатыр, ешқандай мынандай бала тумайды дегендердің өзін қазір күтіп отырсын, болмайды деп медицинаға терсін, солардың өзі намазды құрып барып әкелі күніне дайындалып жатырмын. Бәрі біз әлемге осындай жұлдызымыз жанатын халықпыз. Біздің жұлдызымыз жанатын емес, біздің жұлдызымыз жанып тұр қазір. Оны Қытайда, Жапонда бәрі көріп отыр. Аспандағы жұлдызға қарайтын қазақ қана аспанға қарамайды. Оны аспанға, жұлдызға қарап бақылап отыр қазір. Әрбір болып жатқан біздің жағдайларды әлем бақылап отыр. Сондықтан әлем қазір шынымен қазақ еліне ертең орыстар ағылатын жағдай келіп жатыр. Міне, онан қорқуға болмайды. Орыстар қазаққа қарай көшуге болды болады. Сондықтан қазіргі жағдайда мен айтып отырған, біз өзіміздің тілімізді қадірлемесек, бәрі ертең сол орыстар, біз қадірлемесек те орыстар қазақша сөйлейтін болады. Біз үйретпей ақ орыстар соны қазақша сөйлейтін болады. Біз соған мәжбүрлемей ақ ертең біз киімімізді киіп, олар мына біздікі деп, себебі біз қазақтан тарағанбыз деп мақтанатын болады. Соған келіп жатыр. Кирилица деген оның бәрі қазақтың бәрі дәлдеп әлемге келді. Біз осыған келіп тірелгенде, а біздің басшыларымыз, біздің білімділеріміз не істеп отыр қазір? Мінекей қазір тек көшеге шығып барып ана айқайлап, біз соны дүниемен түзейміз дейді да, сен дүниемен оның бәрі түзегенмен де Құдай саған түзеткізбейді, үкім түсіп тұр да. Сен өзің түзе, Құдай саған түзейді. Ертең мұнайдың өзі, мінекей ел билікке қазір несі, мұнайдың орнына су шығатын болады. Мұнайлар тоқтайды қазір, жекеменшік деп алған ғой. Осылардың бәрі енді қайтадан мемлекеттің меншігіне, қайтадан мына мұнай иелерін бермейтін болса, олар су шығады болды. Тоқтайды. Демек, олардың бәрі ана үлкен шығынға сұрайды. Қалай сұрайды? Құдай өзі тартып алады. Қаншама мен пәлен осындай тонна саған неге мұнай беремін деп шарт беріп ақшасын алып қойған ғой. Сосын ертең оның орнына бермейді болды, сосын айыппұл жүреді, сонымен сосын бәрі шығын оның неден екенін білмейді, соны ана сол скважинаны жабу үшін, соны шығын сон, адамдарға сосын айлығын төлеу үшін амал жоқ, сөйтіп тұра қашатын болады. Міне осыған біз кеп тірелдік. Сондықтан мына менің бұл сұраққа негізгі жауабым, егер де сіздерге шынымен керек болса, мынау осыған білгілерің келетін болса, әуелі сендер өздерің өздерің мына бірінші бой түзеу керек. Бой өріс болмай сен ештемен ұға алмайсың. Екінші сосын ой түзеу керек. Ой түзеу үшін адам мінекей қазір ата жолында бар, мысалы арам жемеу, дұрыс ұйықтай білу,
қол өнерімен шұғылдану, дұрыс киіну, ата-бабаның осы бұрынғы салтымызды, әдет-ғұрпымызды қайттан қайталау, осылардың бәрі айтылып жатыр. Сонда ғана бізде, яғни әр адамда қазір өліп қалған сана деген дән бар, оянады. Сана ашылады. Ол сана қазіргі айтқанда, ол мына ақылдың мына ең бір аңғарымпаздығы деп атап кеткенде, оны әлбәріп атамыз. Ол негізі сана 5-ші. Санасыз адамға, санасыз өмірге адам баласы өте кем келеді. Ана 5-ші ол дән болады, бірақ соны біз жоғалтып аламыз. Сонан кейін санасыз айналады. Ал енді оны жоғалғаннан кейін оны тек жете арқылыңыз дейсің сананы. Жетесіз, атауан жеті әруаны жалған ғой, өтпей, сен санаң қайтып алмайсың. Бәріміз де соны санасыздықпен атау жолына келдік. Әйтеуір дәнімізді өсірдік, санамызды қайтадан таптық. Thank you.